Дорогие коллеги, просим всех в зал. Мы продолжаем нашу работу. Құрметті әріптестер, жұмысымыз жалғастырамыз. Бізде қазір онлайн шығатын қонағымыз бар. Азим Маликов, PhD, ассоциированный профессор, Университет Палацкого, Чехия. Заравшанская долина на европейских географических картах 17-19 веков. Вам слово, уважаемый господин Маликов. Здравствуйте, уважаемые участники конференции. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить за приглашение на эту очень интересную и высокую конференцию. Я имел возможность послушать очень интересные доклады и хочу поделиться некоторыми своими идеями, касающимися картографии долины Заравшана. Прежде всего, я хотел бы попросить, можно разрешить мне демонстрацию экрана, если получится? Конечно, сейчас. Экран кто у нас? Так, кто у нас экран? Пожалуйста, включите экран. Ага, вот я вижу, да, сейчас. Так. Угу. Видно экран, да? Все видно, спасибо. Вам спасибо большое. Значит, темой моего сегодняшнего доклада является долина Заравшана в европейских географических картах 17-19 веков. Изучение географических карт, составленных в европейских странах в 17-19 веках, позволяет, с одной стороны, проследить развитие географических знаний европейских картографов, а с другой получить представление о расположении городов, рек, этнических групп и использовании различных названий для региона. Карты связаны с такими ценностями, как этническая принадлежность, политика, религия или социальный класс, и как они встроены в общество, производящее карту в целом. Для понимания карт полезным является подход деконструкции, который можно рассматривать как поиск альтернативных значений. Деконструировать означает переписать и переместить значения событий и объектов в более широкие структуры. Если учитывать интертекстуальность, то можно читать карты для альтернативных и иногда конкурирующих дискурсов. При этом надо отметить, что правила картографии различаются в разных обществах и государствах. Целью нашего исследования стали географические карты, составленные в европейских странах, включая Российскую империю, в 17-19 веках, на которых изображена долина Заравшана, где находятся древние города Самарканд и Бухара. Долину Заравшана условно можно разделить на три части – верхнюю, среднюю и нижнюю. Верхний Заравшан представляет собой горные и предгорные районы верховьев реки Заравшана. Ниже начинается плодородная долина от Среднего Заравшана, Самаркандской области, и до низовьев реки Бухарского оазиса. Для долины Заравшана издревле была характерна полиэтничность, а в рассматриваемый период здесь жили представители разных народов, такие как узбеки, таджики, арабы, иранцы, татары, евреи, туркмены, казахи, кыргызы, каракалпаки и так далее. Они находились в тесном взаимодействии и взаимовлиянии. История картографического описания Средней Азии была предметом исследования ряда исследователей. Вот вчера выступал профессор Шамсадин Камалидинов, Узбекистана Зокирджон Сайдбабоев занимается этим вопросом, в Казахстане большая школа Ирнур Рахимов, Нурлан Кенджи Ахмед, во Франции Светлана Горшенина занимается этим вопросом. Однако микроисторический анализ отображения долины Заравшана в европейской картографии 17-19 веков до сих пор не было предметом специального исследования. Цель нашего исследования – показать динамику изменения восприятия региона на фоне развития европейской картографии и изучения долины Заравшана. При анализе карт важно выявлять, какие картографические традиции доминировали. Например, можно выделить античную, греко-римскую и мусульманскую картографии. Кроме этого, картограф 17-19 веков мог использовать данные путешественников, дипломатов и различные письменные источники. Основными источниками моего исследования стали географические карты, хранящиеся в отделе карт Национальной библиотеки Франции в Париже и Государственной библиотеки Берлина.
Для анализа были привлечены карты Вицина, Тириона, Лоттера, Буаша, Дана, Эрлсмита, Дубровина, Яковлева и других. Для современного анализа карт региона мной использованы концепции и подходы Джона Харли, Лео Багрова. Прежде всего, необходимо отметить термин, которым наиболее часто обозначался весь наш центральноазиатский регион в географических картах Европы. Это Тартария. Общий термин, использовавшийся в западноевропейской литературе и картографии в отношении обширных областей от Каспия до Тихого океана и до границ Китая и Индии. Использование термина прослеживается с XIII и включая XIX век. Как следует из британской энциклопедии 1771 года, мифически существовала громадная Тартария, провинции которой имели разные размеры. Самая большая провинция этой империи называлась Великой Тартарией и охватывала собой земли Западной Сибири, Восточной Сибири и Дальнего Востока. На юге от Великой Тартарии была так называемая независимая Тартария, Independent Tartary, или Средняя Азия, Узбекская Тартария или Бухария. Воображаемо находилась между независимой Тартарией на севере, китайской Тартарией на северо-востоке, тибетской Тартарией на юго-востоке и монгольской Тартарией на юге, а также Персии на юго-западе. Карты 16 века, сейчас остановлюсь на картах 16 века. Революцией в отношении европейской картографии стало создание фламандскими картографами Меркатором Артелисом первых атласов земного шара. На карте от 1538 года указаны Самарканд и Бухара, а также помещены топонимы Маверанахар и Сагдиана. Таким образом, наблюдаются попытки совместить терминологию античных и мусульманских географов. На карте мира из атласа Артелиуса 1570 года на территории долины Зеравшана видны только топонимы Самарканд и выше него Туркестан. Вот здесь мы видим Туркестан. Также используется Маверанахар. На карте выпуска 1598 года названия были дополнены. Например, указан Самарканд как столица государства Тимура. Использованы термины Маверанахар, Джагатай, а выше него Туркестан. В 17 веке произошли новые изменения в картографии. Амстердам был штаб-квартирой голландской Ост-Индской компании и был доминирующим картографическим производственным центром в 17 веке. Известный голландский государственный деятель, мэр Амстердама Николас Вицин был автором карты Тартарии 1687 года, которая сразу стала популярной в различных странах Западной Европы. На карте Вицина от 1689 года есть названия Самарканд, Бухара, Дабусия, Кермене, Вапкент, а также этнические названия узбеки, севернее их казахи, а южнее Джагатай. Интересно, что Самарканд показан как город размерами больше Бухары, несмотря на то, что Самарканд не был столичным городом. Видно, автор следовал старой традиции, что Самарканд – столица эпохи Тимура. Уникальность сведений Вицина заключается в том, что он использовал разные источники, включая российские, западноевропейские и арабо-персидские. В XVIII веке наблюдается значительное развитие европейской картографии. На карте голландского картографа Тириона 1744 года есть названия Самарканд, Бухара, Кермене, Кушания, Нур, Тававис, Иштихан, Шуркуль, а также названия владений Узбеки, Бухара, Самарканд. То есть автор делал какие-то различия. Узбекское владение как общее, видно, как политоним он использовал, и отдельные владения Бухара, Самарканд. Во Франции наблюдается значительный прогресс картографии в этот период. Составлялись как современные, так и исторические карты. Исторические карты Средней Азии. Особенный интерес вызывала эпоха Александра Македонского. Например, географ Филипп Буаш в 1745 году издал в Париже карту империи Александра Македонского, где показал Мараканду или Самарканд, Сагдиану, реку Политимет или Зеравшан, а также даже греческий городок Бранхидов, который исчез потом, еще тогда, 2000 лет назад. Ну, пытался он выявить его местоположение. Очевидно, что Буаш хорошо знал некоторые античные источники по истории походов Александра Македонского. Реформы Петра Великого открыли новую страницу в российской картографии. На генеральной карте Российской империи, составленной Кирилловым в 1734 году, видно два владения – Бухария и Самаркандия. Интерес к Бухарскому ханству проявился в создании новых карт.
В 1730 году капитаном Дубровиным на французском языке была составлена карта Бухарии, которая интересна тем, что на ней изображено место жительства некоторых узбекских племен. На территории современной Сурхандаринской области указаны Пунграты, в пределах Самаркандской области, а также Хиве указаны узбеки-мангыты. Севернее Сырдари указаны каракалпаки и казахи. Большой прогресс в картографии достигли английские картографы. В 18 веке расширяется Британская империя, которой требовались новые знания. И один из картографов, Сэмюэль Дан, создавал карты для Ост-Индской компании. На карте независимой Тартарии от 1774 года, один из списков которых хранится в Берлинской библиотеке, помещены такие названия, как Самарканд, Бухара, Кушания, Нур, Аль-Согд, городок Замин, река Замин, село Сад, а также самоназвание узбеки. Вероятно, Дан использовал разные источники, включая записи каких-то местных паломников, так как упомянуто село Сад, где находилось святилище Саад-Вакаса. Это северо-восток. Сейчас это село уже не существует, оно маленькое стало, видно, потом оно потеряло свое значение. Известным немецким картографом был Тобиас Конрад Лоттер. Он автор широкоформатной карты Азии 1750 года. На его карте помещены такие названия, как Самарканд, Бухара, Кермене, Гиждуван, Кушания, Нур, Согд, Маймург, Байкен, Тававис, Арбинджан, Сагарш, Иштыхан, Дабусия, городок Замин, владения бухарские, самаркандские, внутри земель узбекских. Очевидно, что Лоттер использовал арабо-персидские источники 9-13 веков и, видимо, не использовал источники более позднего периода, например, тимуридские или более поздние. Географические карты среднеазиатского междуречия, составленные европейскими картографами в 1820-1830-х годах, отличаются от предыдущих тем, что они более подробны в деталях и координатах, что связано с глубоким изучением региона российскими и английскими исследователями. Британцы Эросмиты были династией картографов, которая работала с конца 18 до середины 19 века. Аарон Эросмит был известен тщательно подготовленными и обновленными картами, глобусами и схемами. Его племянник Джон Эросмит был одним из основателей Королевского географического общества. На карте Аарон Эросмита от 1814-16 годов помещены такие названия, как Самарканд, Мараканда, Бухара, Согд или Сагдиана, Челек, Катакурган, Пайшамба, Зиаддин, Ургут, Янги-Курган, Каракуль, Каратепа, Шираз, указано, что это руины, Сад-Вакас, Замин, Рават-Хаджа. Можно предполагать, что часть названия была взята от названия центров административных единиц, Бегст Бухарского Эмирата. Есть название Бухария, Маверанахар, а также 3 разных названия реки Зеравшан: Политимет, Кухак, Зеравшан. Этнические названия, рассматриваемом регионе, не указаны. На карте Джона Эросмита 1824 года помещены также названия Самарканд, Бухара, Аль-Сог, Челек, Зиаддин, Ургут, Каракуль, Нур, страна Великая Бухария, Тартария, а узбеки, интересно, указаны южнее Амударии. Тоже интересно, что он их не ставит уже на территории Бухарии. В дальнейшем англо-русское соперничество в Средней Азии привело к росту интереса к региону и составлению подробных географических карт. В 1841 году участник российской миссии Бутенева, российский картограф Яковлев, впервые составил карту Самарканда. На карте достаточно подробно изображен подробный анализ улиц города. Обрисована городская стена с местоположением 6 городских ворот. На севере помещались ворота Дарвоза и Пайкабок, Дарвоза и Шохизинда, на юге Дарвоза и Сузангарон, Дарвоза и Худжахрор, на востоке Дарвоза и Каландархона, на западе Дарвоза и Бухара. На карте нанесены планы некоторых исторических архитектурных памятников города. 3 медресе на площади Регистан, здания на кладбище Чакардиза. Если сравнивать с более поздними картами Самарканда, то на карте Яковлева обнаруживаются неточности в составлении плана города. В заключение я хотел бы сказать, что в изображении региона европейская картография почти до 17 века оставалась под влиянием картографических разработок Птолемея.
Наиболее сильной была голландская школа, а позже усилилась французская, российская и британская школы картографии. При составлении карт отображались разные дискурсы, порой противоречивые, что видно в использовании разных названий для рассматриваемого региона. Карты, составленные с XVIII века, ценны тем, что позволяют представить географическое расположение поселений региона, некоторых народов и племен. Картографы использовали разные источники, что влияло на отображение в картах разных топонимов, включая анахронизм. Географические карты среднеазиатского междуречия, составленные европейскими картографами с 1820-х годов, отличаются тем, что они более подробны в деталях. Но в конце я хотел бы отметить очень важную деталь при анализе. Я анализировал большое количество европейских географических карт. Надо отметить, что большинство европейских картографов до середины XIX века не успевало или игнорировало появление новых топонимических названий долины Зеравшана, связанных с оседанием узбекских и других тюркских племен, включая казахские. Поэтому топонимику региона мы не можем по картам проследить, как она менялась с середины XVIII по середину XIX века. Только подробные карты начиная с середины XIX века позволяют нам узнать вот эти изменения. Большое спасибо за внимание. В конце я хотел просто сказать, что я давно занимаюсь историей Самарканда. Мной была выпущена «История Самарканда», первый том. Он будет состоять из 5-томника. И я давно занимаюсь тюркскими племенами долины Зеравшана, включая узбекские, казахские и ряда других. Здесь собраны более 800 этнонимических названий, родоплеменных названий на территории долины Зеравшана, которые были зафиксированы с 18 по начало 20 века. Большое спасибо за внимание. Спасибо большое вам за столь интересное выступление. Я даже время ваше пропустила, мы на одном дыхании прослушали ваш доклад. Спасибо, очень интересные сведения. Следующий наш докладчик Даурен Смагулов. Уважаемые коллеги, я бы хотела сделать по 7 минут, чтобы у нас осталось время для обсуждения. Құрметті әріптестер, баяндамаларымызды 7 минуттан істейікші, неге десеңіз бір уақыт қалдырайық, сұрақтарға басқа репликаларға қалай қарайсыздар? Согласны? Спасибо. Ага, по 7 минут. Все. Следующий доклад. У нас Даурен Смагулов, PhD-кандидат, Академия физической культуры и массового спорта, Казахстан, историко-географическое значение научного наследия академика Бартельда. Пожалуйста. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Енді кешелі бері тарихи география ғылым саласына қатысты көптеген мәліметтер, ақпараттар талқыланып жатыр. Өте қызықты ақпараттар. Енді бүгінгі менің баяндамам тақырыбы академик Бартельдтің ғылыми мұраларының тарихи географиялық маңызына тоқталмақпын. Жалпы өзі 18-19 ғасырлардан бастап ресейлік зерттеушілер Орталық Азия аймағының географиялық орналасу сипаттамасына ғылыми қызығушылықты таныта бастады. Олардың басында енді көптеген зерттеушілер, бұлар Мейер, Аристов, Левшин деген секілді ғалымдардың есімдері аталады. Өлкенің тарихы мен географиясын зерттеуде академик Бартельдтің Орталық Азияның тарихы мен географиялық ерекшелігін проблемалық зерттеудің кәсіби бағытын қалыптастырған еңбектері ерекше рөл атқарады. Бартельдтің есімімен Орталық Азияның тарихына, мәдениетіне және географиялық орналасу сипатына қатысты жазбаша және ауызша деректер жинау, жүйелеу жұмыстары тығыз байланысты. Осыған байланысты ғалымды көбінесе Орталық Азия халықтары бойынша энциклопедист ғалым деп атайды. Владимир Владимирович Бартельд көрнекті шығыстанушы, академик, ғалымның араб, парсы, түркі тілдерін мұсылман әлемі мен халықтардың тарих мен мәдениетін білуі шығыстану саласында көптеген іргелі зерттеулер жүргізуге мүмкіндік берді. Зерттеушінің көп жылғы еңбектерінің негізінде Орталық Азияның тарихи географиясы қалыптасты деп айтуға да болады. Ғалым ортағасырлық тарихшылардың, саяхатшылар мен географтардың деректерін тауып, оларды зерттеп, өз еңбектерінде қолданды. Шығыстанушының тарихи географиялық еңбектері ежелгі және ортағасырлық тарихпен, географиямен, топонимиямен шұғылданатын зерттеушілер үшін әлі де болса құндылығын жоймады. Ол бұрын еш жерде жарияланбаған көптеген дерек көздерді ғылыми айналымға енгізді, ал жарияланған мәліметтерді қайта тексеріп сүзгіден өткізді. 1963 жылы Бартельдтің 9 томдық бай ғылыми мұрасы жариялана бастады.
Оның қаншалықты ауқымды екендігін бұл 9 томдықтың тақырыптарынан аңғаруымызға болады. Енді бірінші томы өздеріңіз білетіндей моңғол шапқыншылығы дәуіріндегі Түркістан деп ары қарай кете береді. Енді осы жерде ерекше назар аударатын, кеше осындағы ағаларымыз айтып кеткендей, мынау 3-ші томы тарихи география бойынша жұмыстар деп аталады. Міне осы еңбекте жалпы өзі негізгі деген тарихи географиялық мәліметтері, жұмыстары осында қамтылады. Жалпы осы 9 томның барлығында да ақпараттар бар, бірақ дегенмен де әлі де болса қазір уақыттағы отандық болсын, ғылымда болсын, Орта Азия тарих ғылымда болсын, қазір уақыттағы осы тарихи географиялық тұрғыдан қайта сараптау үлкен орын алып отыр. Маңыздылығын жоғалтқан жоқ. Ғылыми қызмет жылдарында өзінің ерекше эрудициясын, тамаша талантын және ерекше тиімді еңбегінің арқасында Бартель 400-ден астам ғылыми мақалалар жариялады. 9 томдық жинақталған еңбектерге 300-ге жуық еңбек, монографиялар, мақалалар, шолулар, жазбалар, сонымен қатар автордың ислам энциклопедиясына жазған 200-ден астам мақалалары кірді. Ғалымның сан қырлы шығармашылығы ислам, Орта Азия, Иран, Араб халифаты тарихы, шығыстану және мұрағаттану, сондай-ақ филология, мәдениеттану, археология және этнография, деректану салаларында көрініс тапты. Ол шығыс қолжазбаларын жазған араб авторларын зерттеуде көп жұмыс атқарды. Ғалымның зерттеулерінде әсіресе ерекше көңіл бөлінген салалардың бұл тарихи география. Шығыстанушы өзінің еңбектері арқылы Орталық Азия, Қазақстан, Иран аймақтарының тарихи географиясының негізін қалады. Ғалым өмір сүрген кезеңдегі ресейлік ғылымда тарихи география салыстырмалы түрде жаңа пән болған болатын. Және бұл пән ғалымды қатты қызықтырды. Осы қызығушылықтың арқасында Бартель ежелгі заманнан 17-ші ғасырға дейінгі Арал теңізі мен Әмударияның төменгі бойы туралы деректер, Иранның тарихи географиялық шолуы, Түркістанды суландыру тарихына және ислам энциклопедиясына арналған көптеген мақалаларын дайындады. Араб, парсы, грек және Қытай тарихи жазба деректерінің географиялық мәліметтерінің дәлдігіне көз жеткізу үшін шығыстанушы тарихи географиялық әдістерді көптеген археологиялық мақалалар қолданды. Ол деректердің қатарында әдеби шығармалар, тарихи шежірелер, географтар мен саяхатшылардың сауда көпестерінің жазбалары, шариғат жарлықтары, шаруашылық бойынша жарлықтар, вакыфтық құжаттар және тағы басқалар жатты. Орта Азияның тарихи географиясына қатысты ғалымның еңбектері мен мақалалар, шығармалар жинағын тарих география бойынша еңбектер атты 3-ші томында жинақталған. Мұнда ғалымның Орта Азияның тарихи географиясына арналған негізгі монографиялар, мақалалар, пікірлер, жазбалары кірген. Жалпы алғанда бұл жинақта қарастырылып отырған аймақ пен оған жапсарлас территориядағы табиғат пен қоғам арасында ғасырлар бойғы өзара байланыс туралы кешенді тұрғыдағы зерттеулер қамтылды. География, тарих, топонимика, аномистика, лингвистика, антропология, археология, этнография және тағы басқа ғылымдар түйістірген бұл жинақ Орта Азияның тарих географиясы бойынша іргелі жұмыс болып табылады. Бартельдің Арал теңізі мен Әмударияның төменгі бойы туралы еңбегі 1902 жыл Ташкент қаласын жарыққа шықты. Аталған еңбек ресейлік және шетелдік ғылыми ортада қызығушылық туғызып, 1910 жылы Лейден қаласынан неміс тіліне аударылды. Ғалым нақты тарихи деректерді қолдана отырып, ғасырлар бойғы өркениеттердің, мәдени аймақтар мен қалалардың, мемлекеттер мен империялардың гүлденуі мен құлдырауының, тайпалар мен халықтардың қозғалысын, аймақтың табиғи климаттық жағдайымен байланысын оқырмандарға көрсете алды. Ол тіпті нақты деректер арқылы орта ғасырлардың бір кезеңінде Әмудария өзенінің Сарықамыс көлі арқылы Үзбойдың көне арнасымен Каспий теңізіне құйғандығы жөніндегі фактіні сенімді түрде айтты. Осындай жаңалығы арқылы ғалым мұндай болуы мүмкін емес деген көзқараста болған геологтар мен географтардың, сонымен қатар атақты голландық шығыстанушы Михаил Ян де Гуеннің пікірін жоққа шығарды. Өзен мен оның салалары құмға сынып, одан қайта пайда болып, бағыттарын жиі ауыстырып отырған, оған адамдардың суару жүйелері жасауы, немесе жауларын жеңу үшін су қоймаларын бұзуы секілді әрекеттері әсер етуі мүмкін. Мұның барлығы тарихи деректердің көмегі арқылы аталған еңбекте көрсетілген. Академик Бартель Әмудария Каспий теңізіне 13-16 ғасырлардың аралықтарында құйған деп есептеген. Ғалымның бұл ойына өткен ғасырдың 50-ші жылдары Хорезм энциклопедиясы экспедициясы аясында Үзбой мен Сарықамыс аймақтарын жүргізген археологиялық және географиялық зерттеулер өзгеріс енгізді. Каспий теңізіне құйған Әмудария суының Бартель ойлағандай жақсы. Әмудария суының Бартель ойлағандай молынан және ұзақ уақыт құймағандығы анықталды. Өзен теңізге 14-ші ғасырдың соңғы бірнеше онжылдығынан 15-ші ғасырдың басына дейін құйған екен. Жалпы алғанда сол кезде қолданылған соңғы ғылыми әдістер мен құралдар арқылы ғылыми факт дәлелденген. Осылайша ғалымның тарихи жазба деректер талдау негізіндегі пайымдаулары уақыт сынағына төтеп берді.
Зерттеуші жаратылыстану ғылымдары секілді тарих ғылымының да географияны зерттеуде мықты құрал бола алатындығын дәлелдеді. Оған дәлел Әмудария мәселесіндегі оның геологтар мен географтармен болған ғылыми дауы еді. Ол жөнінде Бартольд нақты ғылым деп аталатын ғалымдардың мінсіз әдістеріне қарағанда, жиі күмәнға алынатын тарихи зерттеу әдістері арқылы ғылыми таным біршама алға жылжи алады. Оған Окс мәселесі мысал ретінде келтіре аламыз десек, артық айтқандық болмас. Енді кезекте сөз қорытындылайтын болсам, жалпы негізде енді ғалымның еңбектері өте көп. Ғалымның еңбектерінде аталатын мына жаңағы өзен ағыстарының бағыттары болсын, көптеген ортағасырлық қалалар болсын, сауда жолдарының бағыттары болсын, барлығы осы ғалымның еңбектерінде аталады, және де оны қазіргі уақытта қайта мынау зерделеу үлкен кезек күттірмес мәселелердің бірі деп білемін. Бартольдтың еңбектері тек қана өткенге көз жүгірту емес, ол қазіргі уақытқа да бағдарланған. Қоғам мен табиғат қарым-қатынасында заңдылықтардың қайталануы мүмкіндігіне сендіреді. Яғни ғалым еңбектері арқылы қазіргі ғылымдағы тарихи географияның орны маңызды екендігі анық байқалады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Вклад академика Бартольда в историю изучения нашего региона неоценим. И это очень похвально, что его имя не забывается. И вот у нас есть доклады, посвященные его работам. Следующее наше выступление — Гуламжон Сайдуллаев, Ташкентский государственный педагогический университет имени Низам, Узбекистан, греческий путешественник в Центральной Азии в начале XVIII века. Извините, пожалуйста, его вот нет в зуме. Следующий у нас это будет Шахрус Шарипов, Институт истории Академии наук Республики Узбекистан. Узбекистан, картографирование Центральной Азии, европейская картография Узбекистана в XVI-XIX веках. Пожалуйста, Шахрус. Thank you very much. Ladies and gentlemen, it's a great honor to address you today on the subject of historical geography, focusing on significant maps that shaped our understanding of Central Asia and its surrounding regions. These maps, crafted by distinguished cartographers, not only represent geographical knowledge, but also reflected the political, cultural, and scientific context of their times. First, we begin with the Tartaria by Guillaume de Lisle, created in 1760s in Paris, France, commissioned by Andrei Matveev, the Russian Empire envoy to Holland. This map encapsulates the vast region known as Tartaria. Tartaria, as you know, in Western European cartography, refers to extensive area bounded by the Caspian Sea, the Ural Mountains, the Pacific Ocean, and the northern border of China, India, and Persia. This Lisle map preserved at the today David Rumsey Map Center at Stanford University. There are illustrated regions such as Turkestan, China, Korea, India, and Siberian Hunt, along with the prominent cities like Samarkand, Bukhara, and Tashkent. It also highlights the trade routes of Great Silk Road, showing the interconnectivity of this region. And the second card is Skythia and Tartaria by Philip Grover. And this card, Philip Grover's Skythia and Tartaria map, produced in the 17th century in Leiden, Holland, represents an early European understanding of these regions. Grover, a noted historian and geographer, includes this map in his seminal works, Introductions in Universal Geography, which became highly influential in Europe. This map, preserved today in the New York Public Library, depicts the sites of Kazan, Astrakhan, Amudarya, Sirdarya, Samarkand, and Caspian and Aral Sea, and other sites. And third is Skythia by Jones Hunter. Moving back in time, we explore Skythia map Jones Hunter created in Holland. Hunter, a Romanian cartographer and theologian, included this map in his geography work, Rudimenta Cosmographica.
This map held as today British Library in London illustrates the territory of Scythia, China, Margiana, Sogdiana, Bactria, and Hyrcania, along with these cities of Antioch, Bactria, Zarafran, and Maracanã. I think that it's more deeply interested from Ptolemy world map, and that's why this city like this. It provides a snapshot of geographical knowledge of the mid-16th century, known as Tartary. And next map is Tartary map by Abraham Ortelius. This Tartary map marks a pivotal moment in cartography as part of his groundbreaking atlas, Ceterum Orbis Terrarum. This work contains the first modern world atlas, contains 70 maps, and is preserved in several prominent libraries, such as Boston Public Library. Ortelius map details the illustrates the Kazakh steppes, Caspian Sea, and regions of Turkestan and Transoxania, showcasing sites like Samarkand, Bukhara, Termes. And our next and some interesting map is Khorazim, Turkestan, and Great Bukhara map by Jacques Nicolas Bellin. Jacques Nicolas Bellin, a member of French Naval Academy and the Royal Society of London, produced this map during his prolific career with the French Navy Ministry. This map, today preserved at the Berkeley Gallery, the map illustrates, for example, Kazakh steppes, the states of Khorazim, and Great Bukhara, and the interesting, this map also illustrates border the Turkestan from Astrakhan to near India or China borders. That's why this is interesting map. And there are also cases such as Urgench, Khiva, Bukhara, Samarkand, and Tashkent, along with Sor and mountain ranges. There are also some interesting maps, but for example, Central Asia map by Clareport Henry Julius. This map also interesting because there are many, not only historical, but modern seats today. For example, Tashkent, Piskent, Sayram, Binkat, Keles, Guzar, Margilan, Tashkent, Mingtepa, Uratepa, Jizak, Kakant, Samarkand, Kish, and also some historical sites. For example, Dahbet, Karaktai, Rabat Abdullah Khan, Çelik, Koratepa, Bishara, and also the Rasdario River. And our next and lastly map is Turkestan. There are not zoom, but there are some and interesting maybe city or maybe country, Uzbek states, Uzbeks, near to Caspian, but and also some historical city, Bukhara and Andijan, Vaksh, Murgab, and also Kazakh states has. So in the finally, I say that there are also many historical maps, and each of these maps represents a unique interesting of art, science, and exploration.
capturing the geographical and cultural essence of Central Asia and its innovations. They offer invaluable insight in the historical context of cultural practice, not only Turkestan, Bukhara, Khorasan, and also in near countries like India, China, Afghanistan, and other countries, and the evolving perception of these regions. Thank you for your attention. I hope this exploration of historic cartography enriches our understanding of interactive and fascinating world of map making. Thank you very much. Спасибо большое за столь интересный доклад. Вы знаете, когда мы находимся в поисках своих истоков, в поисках своей ранней истории, ваши замечательные слова, что изображение казахской степи на европейских картах звучит для нас как бальзам. Спасибо большое. Следующий Габит Жуматай, PhD-доцент, Университет Нархоз, Казахстан, концепции фронтира в российской колониальной экспансии в Центральной Азии. Үлкен рахмет, Светлана Басиевна. Құрметті әріптестер, құрметті жиналған қауым. Менің есімім Жұматай Ғабит Бекенұлы. Алматы қаласындағы Нархоз университетінің ассистент профессоры, өзім тарих ғылымдарының кандидаты боламын. Менің бүгінгі конференцияға жасаған баяндама ағылшын тілінде, сондықтан ағылшын тіліне көшуге рұқсат етсеңіздер. So, good afternoon, everyone. So, my name is Gabit Jumatai. I'm representing Narhos University, located in Almaty city, one of the leading higher educational institutions in Almaty, not only in this city, Kazakhstan, but as well as beyond in Central Asia. So, thank you very much for this invitation. Thank you very much for Yasavi University, as well as Eurasian Research Institute and its staff for organizing this wonderful event and useful event. So my topic is frontier concept in Russian colonial expansion in Central Asia. Since the time limitation, I would like to make it very brief as much as possible. So one moment. It is moving. Down. Okay. So first and foremost, my main goal of this study is, can it be applied? I mean, frontier concept that was coined and defined and developed by American historian Turner Jackson at the end of 1890s, when he was delivered his lecture in at Chicago University of Chicago. So application of frontier concepts in the context of the colonial expansion of Russian Empire. Second one, how knowledge about geography, environment, and the population of the steppe, Kazakh steppe specifically, was produced and reproduced in the context of Russian colonial expansion at the frontier areas. So knowledge about the geography and environment of the frontier, and as well as my goal is to challenge and as well as deconstruct hegemonic dominant Soviet Russian colonial concepts, historiographical concepts such as voluntary joining or incorporation of Junior Horde or Kazakhland or Kazakhstan into Russian Empire, which is, I would consider such conception, traditional Russian and Soviet conception, as the manifestation of oversimplification and the misrepresentation of historical events, complex events unfolding during the 18th and the 19th century. So, first and foremost, what is a frontier thesis? Which, as I mentioned, at the end of 18th century, it was coined by this great historian, American historian, Frederick Jackson Turner. In 1893, at the University of Chicago, when there was the meeting or Congress of Historical Association of American Historians, he delivered his famous, well-known lecture, which became a key concept in American history.
the historiography up to the 1960s and the 70s. So what is the main, one moment. So main concept is United States and America as a culture, as a nation, even if it is its culture and identity is rooted in European civilization, specifically on British Island, but nevertheless, Turner argued that America and American nation is distinct from European. So basically, Turner, by deploying this concept, frontier concept, he challenged the deeply rooted concept, so-called concept that America has its roots in European history and European culture. So that's why American identity and the specific distinct American character as a nation was shaped first and foremost, not by European traditions, but by the frontier. So frontier, westward expansion of the United States formed the character and national identity of American nation. So here you can see comparative analysis of American frontier, and I compared it with Russian frontier concept. First and foremost, there are some overlaps as well as differences. So just take a look. It is not visible here. Let me take a look at this one. So first and foremost, there are some similarities, as I mentioned. First and foremost, both colonial empires, both United States, as you know, and Russia, specifically Soviet Union, they did not consider themselves to be colonial empires, first and foremost. But nevertheless, as a historian, as a scholars, we know how to assess, how to evaluate historical events. That's why westward colonial expansion, while Russia expanded eastward or southward, as you know. So frontier is a marker of identity here. And as well as in Russian context, the same. Frontier as a marker of identity between Russians and as well as indigenous populations. Third dimension is the Enlightenment concept of civilization and savagery. So this concept was actually embraced. It was embraced from Europe, the Enlightenment ideas in the 18th century. And in Russia, the same. So Russia as well embraced these Enlightenment ideas and concepts. Then, you know, the colonization was not a peaceful process. It was not peaceful, it was violent. So many nations, non-Russian, non-white, non-European native populations, they were subjugated, they were colonized through large-scale violence, even genocide, you know it. So we should not like rule out this aspect of colonization as well. So transforming and developing indigenous landscape and developing a distinct American identity. But in Russian context, if in North America, United States, Americans, they managed to develop their distinct ethnic and cultural identity, geographic identity. But in Russian context, we see that Russians, they failed to develop similar identity, distinct from the mother country, I mean, core Russia. So because even today, Russians, they gravitate towards greater Russia, as you see. They say like, even if we live in Kazakhstan, Russia is always in our heart. So Russia is always with us. But I have never heard from Americans like when they say like, so even if we are, physically we locate in America, but Britain is always with us. No, that's not the case in American context. So next one, so Americans, they managed to create distinct settler colonial nation, first and foremost. So in Russian context, settler failed to develop distinct identity, have maintained strong sense of belonging to greater Russia or Russian world. But the other dissimilarities is Americans, they portray themselves as a liberal, free society, but in Russian context, as you know, autocratic, authoritarian, and illiberal, undemocratic society. This is in nature, in identity, and in characteristics. So, next one, first and foremost, in terms of knowledge production,
knowledge production and reproduction in Russian context in Central Asia. We see, first and foremost, even if like hegemonic Russian historiography says, like Kazakhs say voluntarily joined or they were incorporated peacefully into Russian Empire, but that's not true. Yeah, this is a flawed concept first and foremost, because if you just take a look at and study these historical accounts and as well as relevant literature, we can see ignorance of the steppe and the whole of Central Asia by Russians, by Russian bureaucrats, by Russian officers and officials. Just take a look at this quote from Ian Campbell, American scholar of Central Asian studies. He says, quote, "The Russian Empire conquered the Kazakh steppe without well-defined intention for it. It conquered the steppe without knowing a great deal about what it actually was." So basically, Russians did not or have had limited knowledge or no knowledge about the Kazakh steppe. And the next, the impact of the Enlightenment. Before Enlightenment, 18th century, Russians and the Russian political elites, they considered Kazakhs and other Turkic people to be equals, first and foremost. The identity marker was religion, but due to the embrace of Enlightenment, Russians they adopted European idea of modernity versus savagery and the backwardness. So since 18th century, since Peter I and Catherine II, Russians overwhelmingly started to see us as backward, savage populations first that need to be civilized. So, and the frontier was seen and portrayed as a meeting place between civilization and the savagery. So let me to conclude first and foremost. So Tsarist administration, Imperial Russia, constructed a steppe that was midway between the savagery or wilderness and the European civilization. So Russians constructed themselves as the carriers of civilizations, Kazakhs and other non-Russian indigenous populations as backward and the savage population. Next one, unlike American frontier, Russian frontier failed to forge a distinct cultural political body as Russian settlers always gravitated towards the mother country. Next, knowledge was constructed by Russians and as well as indigenous intermediaries, by which I mean intellectuals such as Abray Altynsarin, Chokhan Walekhanov, Abay Khunanbayoglu, as well as Alikhan Bukikhanoglu. So knowledge was used to reinforce and sustain the colonial system. Knowledge was also utilized to transform the steppe. And the final thought is, my goal, as I mentioned, I would like to highlight again, challenging and deconstructing the hegemonic Soviet era historical and the historiographic concepts and discourses, and the rethinking history and the constructing new historical knowledge. So I would like to show this map. This was taken from Luyev's book, the detailed atlas of the Russian Empire that was published in 1860. So it was like my literature references. Thank you very much for your attention. Большое спасибо. Вот это яркий, наверное, это выступление, яркий показатель того, как меняется отношение к истории, как растет новое поколение, которое по-другому воспринимает историю. Для моего поколения, которое старше их, оно очень достаточно сложно. И многие вопросы для нас, они дискуссионные. И мы тоже еще не можем их сразу принять. Но сам факт того, что эти вопросы поднимаются, я думаю, похвально. Спасибо большое. И теперь последнее наше выступление. Анора Тагаева, кандидат исторических наук, Институт истории Академии наук Республики Узбекистан, старший научный сотрудник, исследование историко-географических терминов Центральной Азии и Туркестан в трудах Мушкетова. Пожалуйста, прошу вас. Спасибо большое. Ассаламу алейкум, хурматли конференция катнашчылары. Я очень рада вас видеть всех, хотя и дистанционно. Благодарю организаторов за замечательно организованные мероприятия. Моя тема исследования – изучение историко-географических терминов Средняя Азия и Туркестан в
трудах Ивана Васильевича Мушкетова. А Мушкетова не будут коротко. Иван Васильевич Мушкетов проводил исследования в Средней Азии в 1874-1880-х годах и на основе этого написал двухтомный труд «Туркестан». И Мушкетов предложил свою схему геологического строения Средней Азии. В 1881 году вместе с профессором Романовским он составил первую геологическую карту Туркестана. Он исследовал причины и последствия Беднинского землетрясения 1887 года. А Мушкетов по-новому определил задачи геологических исследований, и он написал свое исследование «Туркестан», геологическое и орографическое описание по данным, собранным во время путешествий с 1874 по 1880 годам. Одним из важных вопросов исторической географии является определение терминов Средняя Азия, Туркестан и Туран. По этой проблеме до сих пор встречаются разнообразные взгляды среди историков Узбекистана. Например, профессор Гайбулла Бабаяр рекомендует, что можно использовать термин «Туран» для обозначения дотуркестанского периода. Есть разные мнения, различные источники по возникновению, по происхождению этих терминов. Туран, Туркестан, Средняя Азия, Центральная Азия. И они какие значения имели в географическом смысле и в историко-географическом смысле, об этом идут очень большие дебаты между историками Узбекистана в данный период. Одна из важных попыток внести ясность в исследование этой проблемы относится к известному русскому ученому Мушкетову, исследовавшему геологию среднеазиатского региона во второй половине XIX века по указанию правительства Российской империи. По инициативе первого генерал-губернатора Туркестана Кауфмана состоялись первые систематические геологические исследования края, в том числе по его просьбе в 1874 году известный русский ученый, геолог, горный инженер Мушкетов начал исследовать геологию Туркестана. Сначала коротко о мнениях исследователей, русских исследователей о Туркестане и об этих топонимах. Например, Масалский в своем труде «Туркестанский край» пишет: «История Туркестана представляет глубокий захватывающий интерес. Немногие страны испытали столько превратностей судьбы, столько войн, нашествий и кровавых смут и усобиц, как Средняя Азия. Расположенные на перепутье с одной стороны между северной и южной частями Азии, а с другой между Китаем, Западной Азией и Европой, страна эта с древнейших времен служила местом столкновения самых разнообразных народов и культур и ареной деятельности величайших азиатских завоевателей. Термин «Туркестан», то есть страна турок, употребляющийся арийским населением Средней Азии, пишет он, для обозначения северных степей, населенных кочевниками тюркского происхождения и применяющийся затем арабскими географами впервые в IX веке для наименования земель, находившихся между Мавераннахром и Китаем, получил при сельджукидах более широкое толкование. И некоторые земли, причисляющиеся к Мавераннахру, стали называться Туркестаном. Еще один русский исследователь Хановка в своем адресе справочника пишет, что западно-центральные части материка Азии обширной страной, называемой с давних пор Тураном или Туркестаном, то есть страной тюркских народов.
Простираясь от реки Урала и Каспийского моря на запад до Алтая и китайской границы на восток, от Персии и Афганистана на юг до Тобольской и Томской губерний на север, страна эта занимает огромную площадь, более 1/3 Европы, с весьма редким населением, состоящим преимущественно из тюркских народов – Киргизии, Туркмении, Узбеки. Первая часть книги «Туркестан» Мушкетова называется «Обзор исследований Туркестана с древнейших времен по 1884 года». Так как Туркестан составлял предмет нашего непосредственного исследования, пишет автор, в продолжении 6 лет, то этому мы имеем возможность сделать более точное определение этого географического термина, который долгое время употреблялся в крайне неопределенном смысле. Обыкновенно Туркестаном называли совокупность небольших ханств, расположенных вблизи Тянь-Шаня и Памира, по ту и другую сторону их, как Бухара, Каган, Кашгар и другие. Причем от него отделяли Хиву и Древний Хорезм, и земли туркменов или Туран. Границы Туркестана определялись исключительно политическими условиями, а так как последние в разные периоды времени значительно изменялись, то и граница Туркестана не могла быть постоянной. Они перемещались сообразно с изменением политических событий, отсюда большой произвол в определении термина Туркестан. Восточная, то есть Кашгар или бассейн Тарима, известна прежде под именем Малой Бухарии, с начала нынешнего столетия стали называть восточным или китайским Туркестаном, а противоположную западную часть, прилегающую к Турану, именовали Западным Туркестаном или же просто Туркестаном, а со временем вступления туда русских стали называть Русским Туркестаном. Мушкетов, останавливаясь о термине Туркестан, говорит так: под именем Туркестана или Туркестанского бассейна я разумею обширного площадь материка Азии, простирающуюся от Мугаджарских гор и Уссюрта на запад до Джунгарского Алатау, Тянь-Шаня и Памира на восток, от Фирендага и Капетдага и гор Харасанских на юге до Тарбогатая, Чингистау и Арала-Иртышского водораздела на севере. В настоящее время уже большая часть Туркестана принадлежит России, но в недалеком будущем он, по всей вероятности, целиком войдет в состав русского государства, пишет Мушкетов. Это почти несомненно и есть вопрос времени. Недавнее присоединение Мерва подтверждает это как нельзя более. Бухарское, Хивинское и другие ханства самостоятельны и независимы только по имени. На самом же деле они до того ничтожны и слабы, что находятся в полной зависимости от России. Самостоятельность у них сохраняется только благодаря известным политическим отношениям России и Англии. Я полагаю, название Туркестан или Туркестанский бассейн вероятно, впоследствии, возможно, будет заменить синонимом русский Туркестан. Мушкетов о термине Средняя Азия говорит: Средняя Азия обладает настолько исключительными особенностями, что представляет как бы отдельный материк, залегающий среди другого, более обширного и во время отличающего от него. Вследствие этого ее давно уже стали обособлять в самостоятельную естественную область, обозначаемую особенным географическим термином Высокой Татарии или Внутренней Азии, Средней Азии, Центральной Азии или, наконец, Высокой Азии, Нагорной Азии. Мне кажется, что название Внутренняя Азия более правильно, нежели Средняя, так как последнее невольно заставляет предполагать, что область эта находится в середине материка, чего на самом деле нет. С другой стороны, название Средняя Азия сделалось так популярно, что изменить его, мне кажется, невозможно. Во всяком случае, я употребляю его как синоним Внутренней Азии.
Еще один У вас ученый, время. У вас время. он останавливается, Мушкетов останавливается о работах Александра фон Гумбольдта по изучению терминов Средней Азии. И он говорит, установив впервые на точных географических основаниях термины Средней Азии, Гумбольдт придал им такую определенность, какой не было до него. В заключение хочу сказать, Мушкетов при анализе терминов Средняя Азия и Туркестан в основном уделяли внимание на географическом значении вышеуказанных топонимов, а историко-географическая сторона вопроса остается вне поля внимания. В середине XIX века сам термин «Центральная Азия» был введен немецким географом Александром Гумбольдтом и означал географические широты, примерно между Самаркандом и Карагандой, по его мнению, которые на западе ограничиваются Каспийским морем, а восточную границу им он не определил. Следует отметить, русские исследователи XIX века отделили Центральную Азию от Казахстана и Средней Азии, а советская наука продолжала этот же принцип. И этому, по мнению многих авторов, есть свои причины. Спасибо большое за внимание. Удачи всем. Спасибо большое, Анура Ханум. Вы отметили очень важную деталь, момент, что период был, когда границы были не географические, они были удобные политические. И термины «Восточный Туркестан», «Западный Туркестан», их трактовка вами была очень интересно представлена. Спасибо вам большое. Итак, наши выступления закончились. Теперь мы переходим к дискуссии. Құрметті әріптестер, біздің барлық баяндамамыз бітті. Енді талқылауға өтейік. Сұрақтарыңыз қалай, кімге қай баяндаушыға сұрақтарыңыз бар? Соны айтып, пожалуйста. Благодарю. I have one remark to Yashar Sari. Oh, he's disappeared. He's disappeared. Okay. I would like to tell that not only the Russian Empire and Great Britain were the players of the great game. China and Afghanistan also participated there. And this famous agreement on sphere of influence in Central Asia, which was signed in 1995 between Russia, Great Britain, and Afghanistan. And I underline, China didn't sign this agreement, refused to sign this agreement because laid claim to the Eastern Pamirs, И я еще хочу вот немного добавить по поводу докладов вот Эрнура Рахимова и очень интересного доклада Ануры Тагаевой. Значит, вот Эрнур Рахимов, он нам показал уникальные карты Центральной Азии, старые карты, которые были сделаны в России во второй половине 19-го, начале 20 веков. И вот Анура Тагаева говорила о топонимах в трудах Мушкетова. И вот я бы хотела сказать, что труды русских ученых, они уникальны для изучения исторической географии Центральной Азии практически всех периодов, начиная от древности и заканчивая началом 20 века. Дело в том, что я сама работала с картами, о которых говорил спикер, в Петербурге, в архивах и в библиотеках Петербурга. Карты, они не дают ту подробную картину географического мира Центральной Азии, так как дают отчеты русских ученых, потому что, мы не будем скрывать, что у них была совсем иная цель. Да, они были ученые, но и все они работали на русскую разведку, и поэтому они собирали подробную информацию обо всем, в том числе и
по географии. Когда читаешь их отчеты, они подробно описывают не только там в общем, самые крупные, допустим, аронимы, гидронимы, топонимы, до мельчайших подробностей. Они даже указывают названия мелких речушек, там, перевалов, там, холмов, как называло это местное население. И вот чем их отчеты ценны для нас, потому что в советское время, вы знаете, что топонимия, она была во многом, практически во всех центральноазиатских республиках советизирована, то есть а вот отчеты русских ученых, они сохранили тот древний средневековый пласт. И вот именно по трудам русских ученых мы сейчас можем восстановить этот древний средневековый пласт географии Центральной Азии, и в том числе они могут нам помочь локализовать, идентифицировать многие топонимы, аронимы, гидронимы, которые указаны как в всех древних и средневековых источниках. Спасибо за внимание. Спасибо. Мгм. Пожалуйста. Мен сұрақты Ернар Рахимовқа қойғым келеді. Ұлттық музейдің картасы жөнінде айтқан баяндамасында бірінші картада қырғыз, қайсақ, тағы басқа халықтың атаулары кездесті, бірақ ода қазақ деген сөз жоқ. Осыны қалай түсіндіреді деген сұрақты қойғым келеді. Себебі 18 ғасырдың аяғыменен 19 ғасырда жалпы қазақты атауын атамай Россия ғалымдары қырғыз деп атағаны белгілі. Енді бір деректерде, тарихи деректерде қайсақ деп атағаны белгілі. Сондықтан қалай түсіндіреді баяндамасында бұл жөнінде ешқандай ауыз ашып айтқан жоқ. Егер Ернар Рахимов тыңдамай отырған болса, онда осы жерде толған тарихшылар отыр. Сіздер қалай түсіндірер едіңіздер? Егер сол картаны сол күйінде беретін болса, онда біздің мектеп оқушыларына, студенттерге, магистранттарға ол қандай қате ақпарат береді ғой? Осы жөнінде не айтасыздар сіздер? Ернар Рахимов жоқ сияқты. Ернар Рахимов шықпады. Қазір апай сізге айт. Саламатсыз ба? Енді Ернар жауап беру керек еді, бірақ Ернар онлайн емес қой, қателеспесем, сондықтан мен жауап берейін. Әрине, Ернардың зерттеумен жүргізген жоқ, бірақ дегенмен де өзім көзқарасымда 18-19 ғасырдағы сіз айтпақшы орыс қана емес, қазір білесіз, бізде мәдени мұраның аясында шетелдердегі, алыс жақын шетелдердегі қазақ тарихына байланысты деректердің барлығын елге алып келді, басым бөлігін. Солардың барлығында айтады, картаға тікелей қатысты. Әрине, бұл қырғыз қайсақ деген нәрсе, өзіңіз білесіз, бізде сырттан танылған, империяның тарапынан. Сондықтан бірақ әрбір деректі оқысаңыз айтады. Харузинді оқысаңыз, өзіңіз білесіз, Харузин. Қалғандарын оқысаңыз, қазақтар ешқашан, қырғыз қайсақтар ешқашан өздерін өйтіп атамайды, өздерін әрқашан қазақ деп айтады. Сондықтан мен ойлаймын, бұл картаны сыртқы агенттер жасаған, сондықтан солардың дүниетанымы, солардың көзқарасы бұл жерде айқын көрініс танып тұр. Яғни идеология тұнып тұрды. Идеология. Ал қазақтың өздері, егер жергілікті халықтың көзқарасымен қарайтын болсақ, әрине біз әрқашан өзімізді қазақ деп атағанбыз. Жоқ, енді сол картаны түсіндірген кезде, немесе оған қайтадан жөндеу жұмысын жүргізген кезде енгізуге болмады ма деген сұрақ қой менде. Өзгертуге болмады ма? Немесе қосымша түсініктеме беруге болмады ма ол оған? Директ сол күйінде беріп тұр ғой, оны өзгерте алмайды ғой. Қосымша түсініктеме беруге болады деді ғой. Қосымша оған енді түсініктеме бере жатар, жеке хабарлассаңыз, енді мен ойлаймын сөйтіп. Рахмет. Рахмет. Жауабыңызға рахмет. Рахмет сізге. Келесі сұрақта.
Жалпы сұрақ бергім келіп отыр тарихшыларға. Мынау тарихи география мәселесіне қатысты 11 ғасырдағы Махмуд Қашқаридің Диуани лұғат ат-түрк сөздігіндегі карта жайында осы жерде айтылмады да. Сіздер оны ғылыми потенциалы жоқ деп есептейсіздер ме? Жоқ, ол жерде нақтылық жоқ па географияда? Біз мысалы Абай университетінің филологтарымыз, жаңа сізге алдарыңызда сұрақ қойған Гүлбану Қосымова біздің профессор Абай университетінің, ал мен Қалыбаева Қалымқыз Сейдоллақызы Абай университетінің филолог профессорымын. Бізге өте қызықты осы мәселе. Біз осы Диуан лұғат ат-түрк еңбегіндегі картаны филологиялық жағынан түсіндіруге бізге қиын. Сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Сол картада Орта Азия жайында, түркі халықтары жайында бір ғылыми деректерді анықтай аласыздар ма? Осымен айналысып жүрген мамандар бар ма екен іштеріңізде? Мен жауап берейін. Махмуд Қашқариді ешкім зерттемеді деп. Жоқ, олай деп айтқым келіп тұрған жоқ әрине. Кеше барсыз ба сіз? Кешеде болдым. Кеше мен айттым. Махмуд Қашқариді. Сіздің баяндамаңызды тыңдадым. Егер естпей қалмасам. Оның үстіне мен бірінші кітабымда бұл туралы егжей-тегжейлі зерттеген мана. Әрбір топонимді. Еңбектеріңіз бар ма соған қатысты? Бірінші кітабым сол ағылшынша. Өте жақсы, өте жақсы. Қазақшасын қалай бізге аудару мүмкін қазақшасын. Ғылыми айналымға енгізу жоғары оқу орындарына бізге өте маңызды сол. Рахмет жауабыңызға. Господин Эллиот, вопрос? Еще вопрос? Господин Эллиот. Thank you. I'd like to ask for Professor Jumatai to expand a little bit, if I'm on his very, very interesting comparison of the Turner hypothesis, the frontier thesis of American colonial expansion westward and Russian colonial expansion eastward and southward. I thought a very, very thoughtful comparison, very, very interesting presentation. So my question is, what your thoughts are as to why things ended up so different. You make the point that the outcomes in each case are 180 degrees apart. Why would you, if you have any thoughts on that, I'd be very interested to hear your own hypothesis. Professor Mark Elliott, I really appreciate your question. That's very complex and difficult question. So as a historian, first and foremost, I believe that even if after Enlightenment 18th century, Russia embraced Enlightenment ideas and the European concept of modernity, and Russia portrayed itself as a part of Western, not Western, Christian and European civilization, but Russia has always been on the edge, periphery of Europe, first and foremost. Russia was, even if it was modernized, but Russia has remained backward civilization on the edge of Europe, first and foremost. Even if Russia has always tried to integrate itself into Western spatial, culture and the civilization, this space, but it failed to do so. And the culmination was Putin's term, as you know, Putin is very angry with the West, first and foremost. So while Great Britain, Germany, and France, and the Western edge of European civilization underwent so much change, transformation, religious, cultural, in outlook, in economy, etc., but Russia was very slow. That's why Russia has remained backward, mentally, culturally, as well as. And on the one hand, Russia sees itself as a part of Europe, but on the other, Russia sees itself as well as a victim of so-called Western imperialism.
Western imperial. It's self-victimization, we see. That's why, so we see like the people from Great Britain and Europe, they managed to create the societies in North America, Australia, and New Zealand. They do not consider themselves a part of mother country. But just take a look at Russians. Even if they expanded, but they have always gravitated towards the core. I mean, Russian core. Even if in Kazakhstan, even if they're citizens of Kazakhstan, they maintain their loyalty to Russia. As I mentioned, like even if our body is here, but our mind and the soul is in Russia. Russia is always with us. So Russians, they have failed to develop distinct identity, distinct from the core, Russian core. And as well as it can be explained by the backwardness of Russia as a civilization, as Eurasian civilization maybe. So this is I would like to limit my thought and explanation to these perspectives, I mean. We can continue a little bit later. Thank you very much. Еще, пожалуйста, вопросы? Нет, все, да? Окей. Все. Всем спасибо. Еще есть? Нет. Все. Окей. One question? No. Менің сұрағым сізге, Жұматайға. Сіз айтып отырсыз нені өзіңіздің неңізде, спичіңізде нені кезінде отарлау саясат болған кезде бізді бөлек басқа адамдар ретінде қарастырды деп. Сол кезде мысалға ол жерде тек бізді ғана осы көшпелі халықты ғана қарастырды ма, жоқ әлде мысалға ол жерде басқа саясат, басқа халықтарға қатысты, мысалға алсақ грузиялықтар мен армяндарға қатысты басқаша саясат ұстанды да бізге қарағанда. Сол мәселені сіз кішкене ашықтап айтып кетсеңіз. Өйткені сіз бәрін бір неде қарастырсаңыз да. Үлкен рахмет. Қысқаша ғана қайырайын. Әрине, Кавказ халықтарының ішінде грузиндер мен армяндардың өркениеті, олардың христиан жұрты ретінде жазба мәдениеті бар. Былай жатқан кезде ағартушылық концепциясы, идеясын тұрғысынан келген кезде, олардың өркениеті, тарихы тереңдеп, олардың жазу стилін, алфавитін, өркениетін, тіпті оларға білесіздер, русификация жүрген жоқ, идентичностьқа байланысты, бізге таңқан секілді. Ондай болған жоқ. Яғни оларға деген кішкене құрмет жоғары болды. Өйткені Совет империясы Россия империясының тікелей мұрагері. Яғни Россия империясының аяқтамаған, жасай алма кеткен дүниесін Совет империясы ары қарай толық кульминациясына жеткізді деп айтсақ болады. Сондықтан соның ішіндегі қазақтарды артта қалған жабайы, жазуы жоқ, мәдениеті жоқ деген концепция қашан қалыптасты? Ол 18 ғасырда Петрдан бастап, Екатеринадан бастап. Ал оға дейін бізді Алтын Орданың жошылысының ұрпақтары ретінде қазақтарды, татарларды, башқұрттарды, ноғайларды, орыс жұрты бізді тең көрді. As equal деп айтып өтті сіздерге. Ал одан кейін 18 ғасырда Европаның озық Монтескьенің, Руссоның идеяларын қабылдағаннан кейін аяқ асты біз жабайы болып шыға келдік. Соның зардаптарын біз әр күнге дейін тартып келе жатырмыз. Қазір білесіздер, интернеттің беттерінде Россияның Украинаға байланысты соғысына байланысты көп нео-ориенталистік отарлық концепциялардың қысқаша өркендеген көреміз. Соның ішіндегі ең кең таралған мода болып кеткен клише ол сендерге біз қала салып бердік деген идея. Ол ойлап қалмаңыздар, ол жаңа заманауи деп жоқ, оның тамыры 18 ғасырдан бастау болады негізден. Сондықтан мен неге тарихты қайта қарауымыз керек деп жатырмын. Себебі оның негізгі себебі осында жатыр. Рахмет. Сіздің сөзіңізге орай көшпенділер деген ұғыммен байланысты емес пе? Және Марк профессордың кешегі баяндамасында да Ұлы Жібек жолындағы зерттеулерді айтып отырып, бұл кісі баяндамасында мынандай жолдарды келтірді. Орталық Азияның тұрғындары атқа мініп алып көшіп жүргендер деген
Ал енді Ұлы Жібек жолының бойындағы қалалар бұл өркениеттің атрибуты екенін жақсы білеміз. Олай болатын болса, Марк профессордың еңбегінде, зерттеулеріндегі бұл жөнінде айтылмаған ба, әлде түйенің керуеніне байланысты айтты ма екен? Мен өзінен сұрағым келеді осыны. Мгм. So thank you for the question. I don't believe I tried to make any distinction between who was civilized and who was not civilized. Perhaps that was, I think, a reflection of some of the material that I was quoting from the 19th century. Concepts that are historic and we need to treat as opinions of the time, but would certainly not be the views that I would hold, or I think most of us in this room would hold with respect to the civilization of nomadic peoples, Kazakhs or others. Все. Всем спасибо. Всем спасибо. На этом мы завершаем нашу сессию. Okay, thank you again for everybody, for speakers and contributors. Our next session, fifth session, is going to start at 2 o'clock. And now we can go to the lunch. We have a little bit exceeded our time, but no problem. And don't worry, today we are not going to have beş parmak third times, maybe different cuisine. Anyway, enjoy with your lunch in advance. Thank you very much.